Ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'istonning Mo'ynoq tumanidagi stadionda janjal aks etgan video tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, u futbol bo'yicha o'tkazilgan Qoraqalpog'iston chempionati doirasida kelib chiqqan. Bilasizmi, so'nggi vaqtlarda o'zbek futbolida tez-tez ana shunday holatlar kuzatilayotganligini biz o'rganib ham qoldik va bu galgi voqea nima sababdan yuzaga kelganligi bo'yicha muxbirimiz o'rganish olib bordi. Hozir shu haqda. Чемпионатин 8-й тур ойыны Мойнок Туманы Мойнок Сити хамда Милли Гвардияның Джайхун жамаулары ортасында 10 август күні кеч саат 18:00-да башланган. Иҗтимаи тармакларда айтылышыча ойынның 67-й дакыйкасында Милли Гвардия футболчысы Мойнок Сити жамаасы иштирокчысын чалып ибарады ва икки ойынчы ортасында келишмоучылык келип чыгады. Ушрашуу дамында эки команда азалар арасында өзара келишпеушілік келип чыккан. Хам ошо келишпеушілік жагдайы боюнча ойынның төрешисинің чыгарган карарына сол жердегі тамашагөйлердің наразылығы келіп шығып, футбол майданына түсіп, жәмиетлік тәртіпті бұзған. Бұл жағдай ішкісер сол орында қызмет етіп отырған ішкісер қызметкерлері, хамде Милли Гвардия қызметкерлері тарапынан тез арада сапластырылған. Қазіргі уақытта бұл жағдай бойынша райондық ішкісер бөлімі тарапынан сұрастыру жұмыстары алып барылып отырды. Tomoshabinlarning noroziligining sababi esa hakamning Milliy gvardiya o'yinchisiga chora qo'llanmaganligi uchun kelib chiqqan va ular futbol maydonchasiga o'tib, jamoa tartibini buzishgan deya ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumot berilgan edi. Milliy gvardiya futbol jamoasi murabbiyi esa bularning barchasi noto'g'ri ma'lumot deya ta'kidlaydi. Svistokdan keyin bo'ldi. Svistok bergandan keyin bizning komandaning jigitini urib boshladi u Mo'ynoq City'ning komandasi. Негізі ол 67-й минутта емес. Екінші таймның 43-й минутында болған уақия бұл. Яғни 88-й минутында да. Бірінші олар басылады, содан кейін біздердің ойыншымыз өзін ұстап тұра алмай, олам жауап қайтарды. Соң ақыбетінде ұрыс жанжал келіп шықты. Судья менімше болған уақияны не қылды? Судит етті, оларда айып жоқ. Біз есе уақия анық акс еткен тасвирді етіборыңызге хавала етамыз. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Qaysi ma'lumot to'g'ri ekanligini aniqlash va xulosa chiqarishni mutaxassislarga qoldiramiz. Amina Qurbonyozova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.